дәрігерге қаралмай-ақ қалқанша безінің қабынуын қалай білуге болады? Мысалы, біз әдетте үй жағдайында тамағымыз былай үлкен болып тұрса, немесе жаңағы көзі бит домалақ болып алдыға шығып тұрғандар сенде зоб деп диагноз өзіміз қоя саламыз. Ол дұрыс диагноз ба негізі? Негізі дұрыс емес. Адамның көзі шыға бастап, мойны үлкейе бастаған, ол уже асқын кеткен зоб болып саналады. Ал ең алғашқы симптомдары ол жаңағы тамағыңызда бір нәрсе тұрған сияқты болады. Және тынысыңыз таралады, жүрегіңіз қатты-қатты соққан сияқты болады. Тер басып кетеді, денеңізде діріл пайда болады. Шаш түсу, тырнақ сыну, сол симптомдар, алғашқы симптомдар болады. Ол неден пайда болады? Оның факторлары өте көп. Ең біріншіден ол жаңағы жүйке тозады ғой. Жүйкеден де болады, және тұқым қуалайды. Жаңа қалқанша бездің травмалары болуы мүмкін. Кішкентай кезінен келе жатқан, мысалы, өзінің аномалиясы болады.